жаксын жасын сурамайт. Жаманын жасын сурайт экен. Неге? Шаршаттың қашан өлесің деген сөз ғой. Мына орысша сұрадым. Сіз орысша сұрап отырсыз. Сол қазақ жасын сұрамайт адамды. Мен сізді енді ағасыз ба, ағамесіз ба дейді ғой көбісі. Сонда қазақ айтады. Қой, қой асығы демеңіз. Қолайыңа жақса сақа қалай? Қарай. Сақа қой. Қой деген не деген сөз? Сақа қылып тағайында. Тағайында. Сонда адамның аға болу үшін жас керек жоқ жігіттер. Қазақ айтады. Қой асығы демеңіз, қолайыңа жақса сақа қой. Жасы кіші демеңіз, ақылы асса аға қой. Аға деген кім? Елдің басшысы. Тон жағасыз болмайды, ел ағасыз болмайды. Содан қазақ болу үшін қазақ болудың шарттарын сақтау керек. Жасыңды сұрама. Қанша балаң бар деп сұрама. Өйткені Дәуіттің 30 жылын бір күнде алған. Біздерге жала қазақ жоқ демеңіз. Қазақ тақуа баласын санамайды. Қайда барасың деп сұрама. Жеңгейдің қалай жағдайы деп сұрама. Мұсылмандар қатынның жағдайын сұрамайды екен. Ренжіп қалады арабтар. Өзбектер ренжіп қалады. Жүрегіңіз сол сұрау сұрады. Орыстан бастайды сұрайды. Жеңгейдің. Бізде қазақ айтады. Мал жанағын ба болды жігіттер. Соның ішінде бәрі келеді. Мал жанағын ба жетеді. Абай танымайтындар ренжіп қалады ғой. Жағдайын дұрыс сұрамай. Жоқ, жағдайын сұрамады. Жоқ, сіздер ақырындап түсіндіресіздер ғой. Иә, сіздер ана бұл жерде былай ғой.